Туғаннан дара бөлегім менің, жоқ сендей бала бөбегім менің, мөлдіреп көзің тұнығым менің. Сәлем, әкешім Медеу мен анашым Әсел, және атты әжелерім мен Кәусар әпкем. Мен әкешім мен анашымның махаббаттарынан жаралған кішкентай бақытпын. Әкешім мен анашым, аталарым мен әжелерім, ағаларым мен әпкелерім, туыстарым. Бүгін сіздер менің кім екенімді білетін боласыздар. Анамның құрсағында жатып, әкемнің анама және маған өте қамқор екенін білдім. Әкешім мені сипалағанда бақытты күйге енемін. Ал анам екеуміз күнде сөйлесеміз. Анашымның күнде әкемнің қандай қамқор, мейірімді екенін және әрқашан мақтан тұтып жүретінім туралы айтады. Әкешім Асқар, біздің бақытымыз үшін бәрін істейтініне көзім жетті. Рахмет, әкешім. Қазір анамның құшағында жатып, әр дауысты, көңіл күйді, мейірім мен махаббатты сезе аламын. Ата және әже, маған көп тәттілер жинап қойыңыздаршы. Нағашы аташым мен нағашы әжем, сіздер де мені асыға күтіп жүргендеріңізді білемін. Мен аталарым мен әжелерімнің ең сүйікті тәтті немересі боламын. Менің кім екенімді білгілеріңіз келіп жиналып отырғандарыңызды білемін. Ендеше құпияны ашайын. Сәлемен, Медеу мен Әселдің болашақ. Балан таслақтырма тағдырға, жарқырап жүр көңілімді қалдырма. Төрседегі төмендеуге хақым жоқ. Ел тұрғанда артыңда, мен тұрғанда алдыңда.